Барлықтарыңа сәлем. Бүгінгі видеода шынайы өмірге негізделген 12 жыл құлдықта атты фильмге шолу жасаймын. Видеоға лайк басып, арнаға тіркеле кетіңіз. Сіздің бір басқан кнопкаңыз бізге үлкен еңбекпен келеді. Фильм бір топ құлдың шөп ұруымен басталады, ал оларды жоғарыдан әдеміше киінген адам бақылап отырды. Келесі сценада ауыр жұмыстан соң құлдар тамақтануда. Соломон Нортеп ыдысындағы асын құмарлана жеуде. Соломон өзінің байырғы өмірін еске алуда. Ол скрипкада керемет ойнай білген және танымал орындаушы болған. Соломон өз отбасын каретаға мінгізіп шығарып салады. Сол күні ол Браун және Гэмилтон атты екі саяхатшылармен танысады. Олар Соломонға жақсы ұсыныспен әрі қомақты қаражат ұсынды. Соломон келісіп, үшеуі мейрамханаға барып тамақтанады. Олар Соломонды улап тастайды. Ол есін жиса, оны шынжырмен байлап тастапты және аяусыз соққыға жығады. Оны құлдар қатарына қосып жібереді. Ол өзінің жағдайын Клеменсон атты құлмен талқылайды. Уақыт өтпей оларға тағы да екі балалы Элиза атты әйел қосылады. Оларды қараңғымен кемеге орналастырады. Клеменс Соломонға сәті келсе таныстарына хат жазуды ұсынады. Соломон Роберт атты құлмен сөйлеседі. Роберт өзінің кемені басып алу жоспары жайлы айтады. Сол түні құл сатушы Элиза атты әйелге келіп басынып тиісе бастайды. Мұны тоқтатпаққа тырысқан Роберт қаза табады. Әрі қарай олар Дог атты құл сатушыға келгенде, ол өзінің бұрынғы жұмысшысы Клемансты сатып алады. Соломон тағы бір досынан айырылады. Флемен атты құл сатумен айналысатын адам оларды алады және Соломонға Блад деп есім береді. Форд атты кәсіпкерге құлдарды көрсеткенде, ол Соломон мен Элизаға қызығушылық білдіреді. Элиза Фордқа өзімен қоса балаларын да сатып алуды өтінеді, бірақ Флемен қарсылық білдіріп, оны көз алдында ұлын басқа адамға сатып жібереді. Форд Флеменге үшеуінде сатып аламын десе де, ол келіспей қояды. Элиза қайғыдан қатты күйініп айқайға басады. Соломонға көңіл күйді көтеру үшін скрипкада ойна деп бұйырады. Форд өзінің сатып алған құлдарын өз аумағына келеді. Келесі күні құлдар Фордтың көмекшілері Тайбитс және Чапинмен танысады. Құлдар орманда ағаш отап болғаннан соң жолай жергілікті тұрғындардың жиынына тап болады. Соломон олардың қолдарындағы скрипкаға ұқсас аспапты көріп, өзінің бұрынғы өмірін есіне алады. Ертесіне Соломон қожайыны Фордқа келіп құрылыс материалдарын өзен арқылы өткізу идеясын ұсынады. Форд бұл идеяға таңданып келіседі. Бірнеше күннен кейін Тайбитс Соломоннан кек алмаққа келіп, оны ұра бастайды. Бірақ Соломон оған қарсыласып, оны ұрып жібереді. Жанжалға куә болған Чапин Тайбитсті алып кетеді. Сәлден кейін Тайбитс жанына жігіттерін ертіп Соломонды жазаламақ болады. Себебі қараларға ақтарды ұруға болмайтын еді. Олар Соломонның мойнына арқан байлап талға асып қойды. Соломон өз салмағын көтеріп тұра берді. Айналасында жүрген құлдарда оны көрмегендей сыңай танытты. Тек бір әйел ғана оған суға келіп көзге түспес үшін тез кетіп қалады. Біраз уақыттан соң Форд келіп Соломонды босатады. Оны үйіне әкеледі. Дегенмен ендігі Соломон үшін бұл жер қауіпті, сондықтан оны Эббс атты мақта өсірумен айналысатын адамға сатып жібереді. Ол осы уақытқа дейін өзінің жауыздығымен танылған адам. Келесі күні мақта теру жұмысы басталды. Қожайын Эббс құлдардың арасындағы Петси атты әйелді ұнатып қалады. Бұл оның әйеліне ұнамады. Эббс өзінің үйіне құлдарын жинап кеш жасағанымен, оның мақсаты Петсимен билеу еді. Ал оның әйелі кештің ортасында келіп Петсидің бетіне үлкен хрусталь бокалы лақтыра салады. Петси қатты жараланды. Әйелі Эббсқа Петсиді сат дегенмен, Эббстің айтуынша, ол сатқанымша қатынсыз қалғаным артық дегенде еді. Эббстің әйелі Соломонға азық-түлік жазылған тізімді беріп дүкенге жұмсайды. Соломонның қағазға үңілгеніне қарап, ол оның оқу білетіндігін аңғарды. Жолай Соломон қашуға талпынады, бірақ орман ішінде бір топ адамдарға кездесіп, қайта дүкенге жол ашуға тура келді. Соломон дүкенге барғанда оған берілген қосымша парақтарды өзіне алып алады, себебі ол таныстарына хат жазғысы келді. Біраз күннен соң Эббс Соломонды көрші егістікке жібереді. Көрші егістік иесі Шоу атты бай еді. Ол өзінің кезіндегі құлын әйел етіп алған. Оның әйеліне қонаққа Эббстің байлығын иемденіп жүрген Петси қонаққа келеді. Эббстің әйелі Петсиді азаптаумен болды. Оның бетін пышақпен тіліп жібереді. Келесі түні Петси бұл қорлыққа шыдай алмайтындығын алға тартып, Соломоннан өзін қылқындырып өлтіруін сұрайды. Соломон бас тартады. Біраз күндер өткен соң көріп отқандай зиянды жәндіктердің кесірінен Эббстің екі бірдей еген алқабы жарамсыз болып қалады. Осыдан соң Эббстің бар ойлағаны құлдарын жалға беру арқылы ақша жасау еді. Бұл сәт бізді Соломонның шөп орып отқан шағына келеді. Қожайыны оның шеберлігін байқап көршісіне жұмысқа жібереді. Көршісі Соломонға кешке скрипкада ойнауды айтып, және кеште тапқан ақшасын өзіне алуына рұқсат етеді. Кеш бетперде таққан адамдармен өтеді.
Соломон бір сәтке болсын өзінің бұрынғы кезіне сапар шеккендей сезімде қалады. Кеш аяқталып олардың Эббске қайтатын уақыттары келді. Соломон келгенде көзі қансыраған Пэтсиді байқады. Бұл Пэтсидің азапталуы әлі аяқталмағанын аңғартты. Олар мақта теру жұмыстарына қайта кірісті. Бұл жолы оларға ақ нәсілді Эрмс Бин қосылды. Ол ақша тауып баюды көздейтін. Олар каюда болғанда Эрмс Соломонның жарасын емдеп көмектесті және өзінің оқиғасын Соломонға айтып берді. Соломон тәуекелге барып, Эрмсқа сеніп, оған өзінің хатын жеткізуді ақысына скрипка тартып, тапқан ақшасын беретінін айтты. Эрмс келіскенімен, кешке каютаға келген Эббстің Соломонға айтқан әңгімесі Эрмстің оның сатып кеткенін аңғартады. Соломон үшін бұрынғы өміріне оралу мүмкін еместей болып бара жатты. Біраз күндерден соң құрылыс жүріп, оларға Баз атты жұмысшы келді. Эббс Пэтсиді қашып кетті деп ойлап қарамағындағы барлық құл әйелдерді қинап қорқытады. Бірақ Пэтси жай ғана шоудың әйеліне кеткен болып шығады. Эббс ашуланып жаза ретінде оны ағашқа байлап қамшының астына алғысы келді. Өзінің қолынан келмеген соң бұл істі Соломонға жасатты. Соломон бастапқыда жай ұрған кейіп танытқанымен, Эббстің әйелі қаттырақ ұрдып бұйырады. Эббсті Соломонның тамағына қару тақап, егер қатты ұрмасаң, өзімен қосып барлық құлды өлтірем деп қорқытады. Соломон бар күшімен Пэтсиді сабап болғаннан соң, Эббстің өзі де қосылып Пэтсиді құлағанша қамшылады. Келесі күні Баз бен Соломон құрылыс басында жүріп біраз әңгімелеседі. Соломон өзінің оқиғасын Базға айтып береді. Баз да оған сеніп әділетсіздік куәсі болады. Соломон оған өзінің досы Саратокқа хат жеткізуді өтінеді. Ол келісті. Бірақ Соломон бірер күннен соң Баздың айтқанын жасағанына күмәндана бастады. Бір топ құл егістікті өңдеп, дән егіп жүргенде сырттан келген жігіт Соломонды жеке өзіне шақырады. Ол Соломонға бірнеше сұрақ қойып, келе жатқан адамдарға қарай нұсқайды. Бұл келе жатқан Соломонның досы мистер Паркс. Ол онымен құшақтасып, каретаға отырғызып Соломонды құлдықтан әкетеді. Кетер жолда Соломон Пэтсимен соңғы рет қоштасып үйіне оралды. Соломон үйінің есік алдына келгенде 13 жыл бұрынғы өмір есіне түсті. Ал үйдің ішіне кіргенде есейген отбасын көреді. Оның қызы үйленіп, баласының атын Соломон деп қойған екен. Олар Соломонды айнала құшақтап, сағынышын білдірді. Достар, бүгінге осы. Видео ұнаса, лайкты басып пікірге ойларыңызды жаза отырыңыздар. Арнаға тіркеліп, біздің тұрақты көрерменіміз болыңыздар. Келесі видеода кездескенше аман сау болайық. Достар, мен жаңадан екінші канал аштым. Ол каналда логикалық сұрақтар, қызықты жұмбақтар болады. Сол каналдың сілтемесін комментарийге қалдырамын. Тез кіріп, тіркеліп, лайк басып кетіңіз.